Ассалаумағалейкум достар, сіздерге қазір мен салымсыз ақша табуға болатын сайтты көрсететін боламын. Сондықтан видеоны до конца көрсеңіздерді сұраймын. Видеоға лайк және подписка жасауды ұмытпаңыздар. Достар, ол сайт осында. Ең алдымен регистрация батырмасынан өтіп алайық. Мына жерге адрес электронный почта жазамыз, мына жерге верификация жібереміз. Ол, яғни электронный почтаға барып, өзі код келеді, осы жерге жаза саламыз. Видите свой пароль деген жерге өзіміздің ойдан жазған паролімізді жазып, начало работы деген батырманы басамыз. Болды. Қарайтын болсаңыздар, бұл бүгіннен бастап 31 июльге дейін, яғни 12 сағаттық уақыт беріледі, яғни $100. Бұл жерде сіз, яғни салымсыз ақша табуға болады деген сөз. Қарайтын болсаңыздар, бизнес пакеті деген жерде $10-тан $60-ға дейін NFT проекттер бар екен. Бұл жерде $10-тарда не бар? Бұл жерде $10 алғанымен сіздер күніне бірде 80% аласыздар, яғни бірде $2. Инвестиционный плюс доход деген жерде, яғни $11.26 полный табуымызға болады делінген. Сонымен қатар Лига кошек деген батырманы басатын болсаңыздар, бұл жерде міне $1 табуымызға болады. Ол үшін не істейміз? Мынаны копировать деген батырманы басамыз, мына жерде бонус за приглашение 0.10 цент деп тұр. Яғни осыны 10-ын жазылатын болсақ, біз $1 табамыз. Сонымен қатар продвинутные задачи деп тұр. $100 салғанға $1, сонымен қатар $3000-ға дейін $30 бонус беріледі екен. Бұл керемет сайттардың бірі, бұндай бонус ешқандай сайтта көрген жоқпын. Сонымен қатар расширенные планы деген батырманы басатын болсаңыздар, бұл жерде яғни масштабируемый ету үшін VIP-ті осылай сіздер жасай аласыздар. Бірақ бұл VIP 4-тен бастап ашылады екен. Кошачий кошелек деген батырманы басатын болсаңыздар, яғни бұл жерге VIP сатып алу үшін $10-дан басталады. Депозит деген батырманы басамыз. Осы кошелекке 15 минуттың ішінде $10 салуымыз қажет болады. Мына жерге вывод средств деген батырманы басып, ақшаны шығара аласыздар, бірақ 3%-тен, яғни ұстайды екен за вывод средств. Сонымен қатар бұл жерде достар, жаңағыдек айтқан $100 бонусовый 12 сағаттық заказды алуымызға болады. Ол үшін достар, осыны скопировать етеміз. Котлега деген жерде, мына жерде копия деген батырманы басамыз. Мұны қазір үйістіп жібереміз. ID деген нөмірді. Міне осындай батырма кетті, болды.